Достар, осы бір комментарийға жауап беріп кетсем, тапсырыс беретін болса, ақшаны алдын ала береміз ба деп айтқысы келген шығар Сәуле деген кісі. Естеріңізде болсын, тапсырыс беретін болсаңыздар, көлік, доставка және де біздің қызмет ақымызды бірден беру керек болады. Алматы қаласында, әл Фарабидің бойында, Нұрлы Тау деген зданияны білетін болсаңыздар, соның ішінде бізде кеңсеміз бар. Заңды түрде келісім шартпен жұмыс жасаймыз. Қанша ақша беріп жатсыз, қандай автокөлікке беріп жатсыз, оның барлығы құжатта заңмен жазылады. Ол жағынан еш уайымдамайсыздар. Алаш Экспорт компаниясы 2022-ден бастап жұмыс жасап жатырмыз. Керек десеңіздер, ТОО-мыз да бар, барлығын тексерсеңіздер болады. Жолда қаншама автокөліктер келе жатыр. Алматыда тұрған бір автокөлігіміз бар сатылымда, одан бөлек Кореяда бар сатылымда. К пятыйлар қазір жақсы шығарып отырық қой, родной окрас, 2,5, 2,7 миллион теңгеге. До Алматы цена, доставка, услуга деген ол көліктің доставка және де біздің қызмет ақымызбен бірге Алматыға дейін жеткізетін бағамыз. Бір ай көлемінде келеді Қытай арқылы. Егер де басқа қаладан болып қалатын болсаңыздар, онда Алматыда сіздің танысқан туысқандарыңыз болатын болса, офисқа жіберіңіз. Сіздерге тікелей байланысқа шығып, видеозвонокпен звондап, 100% көздеріңіз жетіп, сенім білдіргеннен кейін жұмысты бастаймыз. Егер де осылай сұрақтарыңыз болатын болса, жазыңыздар, ұялмаңыздар. Сіздермен бірге Алаш Экспорт компаниясы.